Бұл апта жалған ақпараттармен басталды. Әлеуметтік желідегі дезинформацияға 88 мыңнан астам адам сеніп қалған. Шыншыл блогерлер мен сыншыл пікірлерлігі блогерлер бағдарламасында. Ассалаумы ғалейкум. Селфи үшін қолын ұзартты. 17 жастағы бозбала суретке түсуге ыңғайлы болу үшін қолына пластикалық операция жасатты. Бұл ақпарат әлеуметтік желілерге лезде тарап, пікір білдірушілер тарапын қайран қалдырды. Франкфурттық жасөспірім селфиге еш қиындықсыз түсу үшін пластикалық операция жасатып қолын ұзартты. 17 жастағы Марсель Фрикенің оң қолының ұзындығы қазір 104 сантиметрді құрайды. Франкфурттық Марсель Фрике селфиге түсе алмағандығы үшін оң қолына операция жасатты. Қазір оның оң қолы бұрынғыға қарағанда 38 сантиметрге ұзарды. Жасөспірім Франкфурттегі қасиетті Кристофер ауруханасында жатыр. Денсаулығым жақсарғаннан кейін ауруханадан шығамын. Сол кезде міндетті түрде отбасыммен ауруханадағы дәрігерлермен бірге селфиге түсемін, дейді Марсель. Енді мұны олимпиадаға бокстан үміткер ретінде жібермесін. Монопоттан шыққан естімеген болу керек. Николин құсап диванда жатып алып, спокойны табан қаси беретін болды ғо. Арқаны қасуға жақсы қол екен. Атың шықпаса жер өртегірі пиар ғой, немесе еріккен есалан. Фотошоп. Футболканың жеңімен қолдың қосылған тұсына зер салсаңыз аңғару қиын емес. Ұзартса да жуандата алмайды ғой. Етіне ет қосып терісін тіккенде тыртық қалуы керек емес пе? «Один дома» фильмімен көпшілікке таныс Макали Калкин қайтыс болды. Актердің өлімі туралы хабарлама әлеуметтік желілерде тарап кетті. Ондағы ақпаратқа сенсек, 34 жастағы актер Манхэттендегі өз пәтерінде қаза тапқан. Әлеуметтік желілерге оның өлімі туралы таралған хабарлама msnbc.website.com сайтына сілтеме жасады. Тәртіп сақшыларына Калкиннің үйін тексеруді оның туыстары өтінген. Полицейлер оның баспанасын тексере келе Макалидің денесін тапқан. Әлеуметтік желідегілердің көкейінде оның өліміне не себеп болғаны, қайғылыдағы пәтерінде қаза тапқан туралы сұрақтар туындап, оған тұшымды жауап та табылмады. Менің балалық шағымның актері неден қайтыс болды? Ресми ақпарат қашан пайда болады? Меніңше бұл фейк, жалған ақпарат. Бұл ақпарат расымен де жалған болып шықты. Мұндай ақпарат The Engusters баспасында пайда болды. Көрермендерді дүрліктіргендер кімдер? Макалидің өлімі кімге керек болды? 34 жастағы актердің қазасы туралы жалған ақпаратты америкалық кабелді телеарна атауын жамылған сайт таратқан. Портал жарнама бағытында жұмыс істейді. Жан-жағындағы жарнама баннерлерде көптің күдігін туғызған. Алайда дезинформацияны Facebook әлеуметтік желісінің өзінде 88 мың адам бөліскен. Жалған хабарлама 7 қараша күні тараған болып шықты. Ақмақтық. Бәрібір ажалды адамды ерте өлтіріп не керек? Маған бір құрбым айтқан, ол қазіргі уақытта есірткінің тұтқыны деп. Бұл дақпыртты оның пиар менеджерлері таратса еш таңғалмаймын. Баспасөзге қалай болғанда да есімі аталу керек қой. Енді өмір жасы ұзақ болатын болды. Халықтан алға. Үйде жалғыз қалған бала, дәулетті Ричи фильмдерін көріп отырып, өзімді кәрі сезініп кеттім. Ресейлік әнші Дима Биланның концерт кезіндегі дерті интернетте қызу талқыға түсіп жатыр. Көпшіліктің көңілін көптеткен жайттар жоқ емес. Әншінің концертіне жиналған жұрт билеттің ақшасын талап етіп жатса, әлеуметтік желілер оның есірткіге елтіп жүргенін ескертіп әлек. Өткен аптада болған концерт кезінде Дима Билан сахнада тұрып, өзің ауырсынып тұрған, тіпті демалудың өзі қиынға соққан айтып отырған түсірілген видео YouTube сайтына жарияланды. 4 тәулікте 45 мыңнан астам көрілім жинаған бейнежазбаны көрермендердің бірі ұялы телефонына түсірген. Онда Дима іш құрылысы ауырып, қозғалу қиындық соқтырғанын мойындады. Әлеуметтік желідегілердің бірі әншіге жанашырлық білдірсе, енді бірі оның дерті есірткінің кесірі деген пікір қалдыруда. Сұп-сұр болып кетті. Кокс жақпай қалған ау. Талай таланттың бағын байлаған кокаин. Кокстан көбірек татып жіберген шамасы. Адам баласы ғой, ауырады, емделеді. Олай жазғыруға болмайды адамдар. Кокс па керемет деп отырғаның? Әншінің бұл әрекетіне шамданған тек әлеуметтік желідегілер ғана емес, өзінің әріптесі Тимоти де бар. Рэпер Инстаграм әлеуметтік желісіндегі жеке парақшасында Диманың қылығын сынға алып, оның продюсеріне тіл тигізді.
Яна, өз әртісің үшін ұялмайсың ба? Оның жыныстық ауытқушылығы былай тұрсын, енді келіп сахнаға есірткеге тойып алып, жас аудиторияның алдында қисаңдай. Залда кішкентай балалар отыр. Бұл менші жеркенішті. Егер ақшадан қиналып жүрсеңдер, мен қол ұшымды созып, еліміздің ең үздік сауықтыру орталығына жолдама алып бере аламын. Деп жазды Тимоти Инстаграм әлеуметтік желісіндегі жеке парақшасына. Тимоти, ренжімеші, сен ақымақсың. Диманыкі папса, ал Тимоти болса көре алмаушылық танытуда. Кей адамдар бар, өте кедей, ақшадан басқа ештеңе көрмеген. Дима нашақор. Кішкентай балақайдың пингвин досы туралы видеоролик YouTube видеоресурсында 5 күнде 10 миллионнан астам көрілім жинады. Ролик шынайы достыққа және адал қарымға қатынасқан дейтін болса керек. Сонымен көпті қызықтырған бейнероликтің ерекшелігі қандай? Сүрушілер роликте The Beatles тобының шынайы махаббат әнін қолданған, ал ойыншық пингвин тірі секілді. Бұл да адамдардың шынайы достық пен жылы қарым-қатынаста сағынған көрсетсе керек. Бұл ролик режиссер мерекесіне арналып шығарылған. Роликте сүйкімді балақай мен пингвин арасындағы достық баяндалып, кейін бейне баян соңда жануардың жай ойыншық екені белгілі болады. Махаббат, достық, адалдықтан хабар беретін роликке пікір білдірушілер саны да аз емес. Мұнда тұрған не бар? Кәдімгі пингвин, еш қызығы жоқ. Неге қонжықты алмаған? Қызығырақ болар еді. Балаларды ойлы болуға шақыратын секілді. Мысалы, кішкентай бүлдіршін пингвиннің жүрек жарасын біліп, оған тағы бір пингвин сыйлады. Джон Леннонның әнімен шығарылған әдемі ролик маған өте ұнады. Жұрт арасында Барби қыз аталып кеткен Валерия Лукьянованы белгісіз біреулер ұрып кетті. Бұл туралы 28 жастағы қыз өзінің әлеуметтік желідегі жеке парақшасы арқылы хабарлады. Бірақ бұл ақпаратты әлеуметтік желі пайдаланушылары фейк деп танып, сенімсіздік білдірді. Барби қыздың айтуынша, белгісіз біреулер оны өз тұратын үйдің кіреберісінде сабап кеткен Валерия дүкенінен келе жатқан қолында пакеттерді жерге қойып, домофонның кілтін ала бергенде екі ер адам оны соққыға жығады. Оқиға орнынан дер кезінде табыла кеткен көршім мені біраз жылдан аман алып қалды, дейді қуыршақ қыз. Ол жарақат белгісі бар бірнеше суретін әлеуметтік желіге жариялағанымен оқырмандар оның бұл сөзіне аса сене қоймады. Ғаламтор пайдаланушылары Барби қыздың кезекті пластикалық операция жасатқанын айтуда. Ал қуыршақ болса жарақаттанған суреттерін әлеуметтік желідегі жеке парақшасына өшіріп тастады. Бұған қыздың басындағы жағдайға журналистердің бейжай қарауы себеп болған. Мұндай әдемілікті қалайша ұруға болады, теңдессіз сұлу. Қара пиар деген осы, пластика операциядан шыққан бойы шығар. Менің жаным ашып отыр, талдырмаш қызды кімдер ұрып соққан, табу керек. Гопник қыз өзіне түк жараспайды, барлығы жасанда. Ас ішіп толықтау керек бұл қызға, анорексияға ұшырайды жақын арада. Әлеуметтік желілерде лайк жинап, атаққа кенелгенмен өмірінде барлығы дұрыс емес екенін білем. Батыс елдерінде Валерия туралы Жезебел атты мақала жарық көрген соң оның атағы жайылды. Твиттер мен бұқаралық ақпарат құралдарында ол туралы материалдар көз ілеспе жылдамдықпен шығып жатты. YouTube сайтында оның клиптер жинағын 10 миллиондаған адам көріп шыққан. Фейсбуктегі парақшасында 727 мың лайк жинаған. Америкалық V журналының шақыруымен ол Украинадан Нью-Йоркке қоныс аударды. Әдемі әрі сұлу, бірақ жасанды. Нағыз қуыршақ, ойыншықтан аумайды. Әйел етуге жарамаса да әлемге керек. Твиттердегі тірлік, Фейсбуктегі соңғы жаңалықтар легі блогерлер бағдарламасында. Блог сізден, баяндау бізден болсын. Біздің бағдарламамыз сондай-ақ 24.kz сайтынан көре аласыздар. Біздің арнамыздың онлайн көрсетілімдерін App Store қосымшасы арқылы көруге болады. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.